Саламатсыздар ма? Бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз топология түрлері. Бүгін біз жүйесінің түрлері, топологиялардың атқаратын қызметі, артықшылықтары мен кемшіліктері, яғни желіні құру әдістері туралы жалпы мәлімет аламыз. Желілік топология бұл тараптың конфигурациясын сипаттау тәсілі, яғни желілік құрылғылардың орналасу және қосылу схемасы болып табылады. Топология бұл компьютерлердің немесе желі түйіндерінің бірі-бірімен байланыс арналарын байланыс жасайтын схемасы. Желілік топология болуы мүмкін, яғни ол физикалық, логикалық, ақпараттық және алмасуды басқару болып табылады. Енді ақпарат ағындарының бағытын сипаттайды. Ал алмасуды басқару бұл желіні пайдалану құқығын беру принципі болып табылады. Енді компьютерлік желілер топологиясының түрлері, яғни бастапқыда топологияның үш негізгі түрі қолданылады. Ол шина, сақина және жұлдыз. Ал топологияның дамуына тағы оған төртеуі қосылды. Ол толық байланысқан, ұялы, ағаш тәрізді және аралас топология. Желілік құрылғыларды қосуды көптеген жолдары бар. Енді осы топологияның әрқайсына толығырақ қарастыратын болсақ, ол бізде бірінші толық байланысқан топология. Бұл компьютерлік желінің топологиясы, онда әрбір жұмыс станциясына қалғандарына қосылған. Бұл барлық логикалық қарапайымдылығына қарамастан үлкен және тиімсіз болып табылады. Әр жұп үшін тәуелсіз сызық бөлінуі керек. Әр компьютерде, желіде компьютерлер сияқты байланыс порттары болуы керек. Осы себептерге байланысты желі ол тек салыстырмалы түрде кішкентай болуы мүмкін. Көбінесе бұл топология көп машиналы кешендерде немесе жұмыс станцияларының саны аз ғаламдық желілерде қолданылады. Бұның кемшілігі үлкен және тиімсіз нұсқа, өйткені әрбір компьютерде байланыс порттарының үлкен санының болуы керек. Келесі топология бізде бұл ұяшықты топология. Компьютерлік желінің негізгі толық байланысқан топологиясы. Онда желінің әрбір жұмыс станциясы осы желінің бірнеше басқа жұмыс станцияларымен қосылады. Ол жоғарғы ақауларға төсімділікпен, конфигурацияның күрделілігімен және кабельдің артық тұтынуымен сипатталады. Бұл жерде әрбір компьютерде басқа компьютерлермен қосылудың көптеген жолдары бар. Кабельдің үзілуі екі компьютер арасындағы байланыстың жоғалуына келмейді. Кейбір мүмкін байланыстарды жою арқылы толық байланыстан шығады. Яғни бұл топология көптеген компьютерлердің қосылуына мүмкіндік береді және әдетте үлкен желілерге тән. Келесі топология бізде бұл шина. Бұл барлық жұмыс станцияларына қосылған жалпы кабель. Бұл кабель ұштарында сигналдың көруіне жол бермеу үшін терминаторлар бар. Бұның артықшылығы желіні орнатудың аз уақыты, арзан, оңай орнатылады. Жұмыс станциясының істен шығуы желі жұмысына әсер етпейді. Осындай артықшылықтары болса, бұның кемшіліктері де бар. Яғни кабельдің үзілуі мен терминатордың істен шығуы сияқты желідегі ақаулар бүкіл желінің жұмысын толығымен блоктайды. Күрделі ақауларды оқшаулайды, яғни жаңа жұмыс станцияларына қосу арқылы желінің өнімділігін төмендейді. Шина топологиясы бұл жергілікті желінің барлық құрылғылары желілік деректер беру ортасы қосылған топология. Әрбір құрылғы, мысалы жұмыс станциясы немесе сервер арнайы коннектор арқылы жалпы шина кабеліне тәуелсіз қосылады. Шина кабелінің соңында келесуші резистор немесе электр сигналдарды сіңіретін терминатор болуы керек. Бұл оның шағылысуына және шинаның бойымен кері бағытқа қозғалуына жол бермейді. Бізде келесі топология ол жұлдыз топологиясы. Бұл жерде желінің барлық компьютерлері желінің физикалық сегментін құрайтын орталық түйінге, әдетте коммутаторға қосылған компьютерлік желінің негізгі топологиясы болып табылады. Желінің ұқсас сегменті жеке де күрделі де желілік топологияның құрамына да жұмыс істей алады.
Барлық ақпарат алмасу тек орталық компьютер арқылы жүзеге асырылады. Оған өте үлкен жүктеме жүктеледі, сондықтан ол желіден басқа ештеңе жасай алмайды. Әдетте бұл ең қуатты орталық компьютер, және ол басқарудың барлық функцияларын жүктейді. Жұлдыз топологиясымен желіде ешқандай қақтығыстар мүмкін емес, өйткені басқару толығымен орталықтандырылған. Бұл топологияның артықшылығы бір жұмыс станциясының істен шығуы бүкіл желінің жұмысына әсер етпейді, яғни желінің жақсы масштабталады, желідегі ақаулар мен үзілістерді оңай іздейді, желінің жоғарғы өнімділігі, икемді басқару мүмкіндіктері және тағы басқа әрекеттер. Енді бұның кемшіліктері орталық конденсатордың істен шығуы, яғни желінің тұтастай жұмыс істемейіне әкеледі. Яғни желіні дұрыстау үшін көптеген басқа топологияларға қарағанда көбірек кабель қажет етеді. Желідегі жұмыс станцияларының соңғы саны орталық концентратордағы порттарының санына шектеледі. Келесі түрі бізде сақина. Бұл топология, онда әр компьютер тек екі байланыс желілермен байланысады. Біреуден ол тек ақпарат алса, ал екіншісінен тек береді. Әр байланыс желісінде жұлдыз жағдайындағыдай тек бір таратқыш және бір қабылдағыш жұмыс істейді. Бұл сыртқы терминаторларды қолдануға бас тартуға мүмкіндік береді. Сақина желісіндегі бұл жұмыс әрбір компьютер сигналды қайта жібереді, қалпына келтіреді, яғни қайталаушы ретінде әрекет етеді. Өйткені бүкіл сақинада сигналдың өшуі маңызды емес, тек көрші компьютер арасындағы сақинаның жағдайда нақты орталық жоқ, барлық компьютерлер бірдей болуы мүмкін, алайда сақинада алмасуды басқаруды немесе алмасуды бақылайтын арнайы абонент жиі бөлінеді. Мұндай басқарушы абоненттің болуы желінің сенімділігін төмендейтіні түсінікті болады, өйткені оның істен шығуы бүкіл алмасуды бірден алып тастайды. Сақинадағы компьютерлер толығымен тең емес, олардың кейбіреулері ақпарат осы сәтте бұрын, ал басқалары кейінірек жіберетін компьютерлерден алады. Топологияның ерекшелігі бойынша сақинаға арнайы жасалған желілік алмасуды басқару әдістері құрылады. Бұл әдістері келесі беру құқығы, яғни келесі шеңбердегі компьютерлерге ауысады. Сақиналы топология әдетте шамадан тыс жүктемелерге төзімді, ол жер арқылы берілетін ақпараттың ең үлкен ағындарымен сенімді жұмыс жасайды. Сақинада басқа топологиялардан айырмашылығы деректердің жіберудің бәсекелестік әдісі қолданылмайды. Желідегі компьютер адресаттар тізіміндегі алдыңғы деректерді алады, және егер ол оған жіберілмесе, оларды әрі қарай бағыттайды. Артықшылығы орнату оңай, қосымша жабдықтың іс жүзінде толық болмауы, желінің қарқынды жүктеу кезінде деректерді жіберу жылдамдығының айтарлықтай төмендеуінсіз тұрақты жұмыс істеу мүмкіндігі. Өйткені маркерді қолдану соқтығысу мүмкіндігін болдырмайды. Ал кемшілігі бір жұмыс станциясының істен шығуы және басқа да ақаулар бүкіл желінің жұмысқа қабілеттілігіне әсер етеді. Ақауларды іздеудің күрделілігі әрбір жұмыс станциясына екі желілік тақтаның болуы қажет болады. Бізде келесі түрі бұл ағаш тәрізді топология, яғни бұл жұлдыз типіндегі топология. Бірақ жұлдыз ішіндегі байланыстармен иерархиялық түрде өзара байланысқан бірнеше концентратор қолданылады. Ағаш топологиясы жұлдызға қарағанда кабельдің аз ұзындығын қажет етеді, бірақ элементтер көп. Жергілікті желілерде, ғаламдық желілерде байланыстың ең көп таралған әдісі болып табылады. Келесі топология бізде бұл аралас топология. Бұл топологияны таза қолдану сирек кездеседі. Өйткені коммутациялық желілерді үнемдеу үшін аралас тізбектерді жиі қолданылады. Ең көп таралған бірі болып табылады. Яғни бұл жұлдызды сақина, екіншісі жұлдызды шина.
Бірінші жағдайда компьютерлер коммутаторлар арқылы жұлдыздарға біріктірілген және олардың қазірдің өзінде сақиналанған. Шын мәнінде барлық компьютерлер шеңберге кіреді. Мұндай байланыс екі желінің де артықшылықтарын көбейтеді. Өйткені коммутаторлардың барлық қосылған құрылғылары бір нүктеге жинайды. Олар сигналды жай ғана жібере немесе күшейте алады. Егер біз деректерді тарату технологиясының жүйесін қарастыратын болсақ, онда мұндай топология әдетте сақина сияқты болады. Екіншісі бұл жұлдызды шина. Бұл желіде шиналар мен жұлдыздардың топологиясы біріктірілген. Бұл жалғыз компьютерлер мен шиналар сегменттері ортақ құрылғыға қосылады. Осындай топология схемасын біз бірнеше орталық құрылғыларды қолдана аламыз. Оларды магистралдық шинаға жиналады. Нәтижесінде жұлдызды шина схемасы жиналады. Пайдаланушылар бір уақытта жұлдызды және шина топологияларын қолдана алады және компьютерлерді оңай толықтыра алады. Аралас жергілікті желілер топологиясының олардың құрамдас бөліктерінің барлық оң және теріс жақтары да біріктіріледі. Топологияның байланыстың жылдамдығы мен сенімділігінің маңызды факторы болып табылады. Сонымен қатар ең жақсы нәтижеге қол жеткізу үшін әрқашан топологияның негізгі схемаларымен біріктіруге болады. Әр қосылыстың артықшылықтары мен кемшіліктерін жобаланған немесе жұмыс істейтін топологиялық желіге қалай әсер ететінін білу және есте сақтау маңызды болып табылады. Сондықтан схеманы алдын ала мұқият жоспарлауымыз керек.